жасақтарға жоспардан тыс жаттығу өткізілуде. Сәлеметсіздер ме достар? Бізге жазылуды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. Астана мен Алматыда мемлекет күзеттік қызметі арнайы жасақтардың жоспардан тыс оқу жаттығу өтті. Жаттығу 27 желтоқсанға қараған күні түнде мемлекеттік күзет қызметінің бастығы генерал-майор Сәкен Исабековтің нұсқауымен өткен. Оқу жаттығу барысында арнайы жасақтардың күші жоғары дәрежеде жеткізілді. Кейін тапсырмаларды орындау аймағына шықты делінген хабарламада. Мемлекеттік күзет қызметі мемлекет басшысының қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Президентке ғана есеп береді. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз.